Сәлем, достар! Әдеттегідей сіздермен бірге Түшіру каналы. Құмырсқа – еңбекқор, еш зиянсыз жәндіктердің бірі. Ал құмырсқаны түсіңізде көрсеңіз, нені білдіреді? Төсекте жүрген құмырсқа – көзге шөп салу немесе өсектің белгісі. Тамақтағы құмырсқа – жұмыстағы басшылықты болатын кикілжіңді білдіреді. Түсіңізде құмырсқаны көру – сәтті неке. Жалғызбастылар екінші жартысын табады. Үйде болған құмырсқа табыстың өсуін, әлеуметтік жағдайдың жақсаруын болжайды. Құмырсқаның иілуін түсінде көру – сенімді бизнес серіктесін табасыз деген сөз. Егер әйел адам үй салып жүрген құмырсқаны түсінде көрсе, туыстарымен араздасады. Үстел үстіндегі құмырсқалар – байлықтың нышаны. Киім астындағы құмырсқалар – жүйке жүйесінің тозуының белгісі. Егер ер адам судағы құмырсқаны түсінде көрсе, онда ол ұнатпайтын жұмысқа тапсырылады және одан қашып құтыла алмайды. Ал егер түс көрушіге құмырсқалар шабуыл жасаса, оның денсаулығының нашарлауын білдіреді. Адам алақанында құмырсқа – сол адамға жақсы идея келетінін болжайды. Ер адамның жәндікті өлтіруі үлкен шығындардың орнын алады.